сәлеметсіздер ме әңгімелер жинағы каналының оқырмандары қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар ол оқиға былай болған еді ел бір жүйеден екіншісіне ауысып сендей соғысып жатқан уақыт болатын бір жағынан еліміз отарлық қамытынан босады деп қуанамыз бір жағынан аш құрсақ қиын кезең еді әл қуатымыз нашар тұрмыс жағдайы кемісі ұры қары көбейетіні белгілі емес пе бе. бір бірінің қолында барын тартып алып бермесін ұрлап реті келсе алдап әкететін жатқан кез Бізде де пе ауылда не жұмыс жоқ не көлденең табыс жоқ жүрген соқталдай үш жігіт мен рысқали және талапжан мал ұрлығына кірістік барымташылардың қалдығы деген топ құрдық мал деген қазақтың күн көрісі мал ашуы жан ашуы деген атадан қалған сөз бар ұрлық жасағанды аясын ба қолға түссек өлгенше таяқта жеп жүрдік өз ауылымызға сыр алдырсақ оңбаспыз елден песіріп жіберер деп сақтанып көрші ауылдарды аңдып қолға түскен малын жасырып сойып базарға шығарып жүрдік өзіміз сатпаймыз арзанға өткізіп кетеміз сөйтіп жүрген бір жорықта пәлеге тап болдық таудың етегіндегі алыстау дардамты деген ауыл бар еді сол бағытты көздеп біраз күндік жоспар құрдық жылқы ұстайтын бір ақсақал ауылдан шетте отыратынын естігенбіз үшеуміз жаяу барып үш жылқыны қорадан шығарып алып жайдақ мініп қашуды ойластырғанбыз ақсақалдың үй іші шырт ұйқыда дедік өзімше сөйтсек олар түн жарымға дейін теледидар көреді екен үндінің сабынды сериалдарын көріп ұзақ отыратын елдер жағы кезекпен сыртқа дәретке шыққанын қызықтадық Қызыл көз пәле шал да шығып қорақ қопасын айналып жүріп алды біздің діңкеміз құрып барып қақырынып түкірініп баспалдағынан көтеріліп сыртқы есігінің ілгегін ішінен сыртылдатып салды жатын бөлмесі болар ұзақтан өшпей тұрған жарық та сөнді әбден ұйқыға кетсін деп тағы да шыдап отырдық шөп қораның маңында мысық табандап түн қараңғысында қораға кірдік үшеміш іш үш жылқыға шылбыр салып жетектеп шыға бергенде ой әкеңнің деп бізге боқтай ұмтылған үлкен кісімен тағы бір сойыл ұстаған жастауын көре жылқыны тастай салып ішеміз үш жаққа тырқырай қаштық әу баста қолға түссек бөліне қашуға келісіп қойғанбыз екеуі аттандай тап беріп бізді біраз жерге дейін қуып салды талапжаннан көз жасып қалдық біз қоғынға түскенде ол да бұқтайлап қашып шыққан болар дегенбіз рысқали екеуміз ауылдың итін шулатып аяғымыз аяғымызға тимей сыртына өкпеміз күйіп шығып бір бірімізді тауып алдық таң қылаң берегенше дәу дарақты қалқалап күздің соғына дідіректеп талапжан келіп қалар деп күттік осылай тұрсақ мал өргізуге шыққандардың көзіне түсерміз деп жыра жыра сай саймен өз ауылымызға қарай тарттық оған бір бірдеңке болды әйтпесе бір жетер еді деп екеуміз үйге келіп жатып қалдық ертесіне апамның ойбайы мен әкемнің аузын толтырған боқтығынан ояндым бесін кезінде ауданнан милиция шығып бізді ұстап алып кетті сонда білдік талапжан қораның маңдағы аранға түсіп кетіпті ұсталыпты сорына орай аран түбінде жатқан қазыққа қаталып қабырғасы тесіліп жарақат алыпты ақсақал қансырап жатқан талапжанды ауруханаға апарып біздердің аты жөнімізді сұрап алып ауданың милициясына арыз түсіріпті сол жарақаттан талапжан досымыз оңалмады белінен кирелеңдеп жүретін болды досымыздың мүкетек болып қалғанына өзімізді кінәлі сезінген сияқтымыз қашанғы сандалайық үшеуміз де көз салып жүрген қыздарға үйлендік талапжанның сағирасы мүкетек жігітке тигісі келмей қиқаңдап еді рысқали екеуміз артынан түсіп жанын қоймай жүріп досымызға қосып бердік сөйтіп күнәмізден сәлде болса жеңілдегендей болдық келер жылы рысқали мен талапжан перзен сүйді мен келіншегімді алып қалаға тарттым бір күні рысқали хабарласты талапжан баяғы мертіккеннен бойын тіктей алмай жатып қалған екен омыртқасы шіріп обырға айналып кетіпті көңілін сұрап шама келгенше көмек беріп қайтайық деді әйелдерімізді безілдетіп тығып отырған қаршыны қалтаға басып ауылға келдік келгеніміз бар болсын шешесі жалғызымды осы күйге түсірген екеуің деп иттерімізді басымызға қаптап қарғап сілеп дарбазасының алдынан қуып шықты досымызды көре алмай көрші қоланға мазақ болып сүмірейіп өз қара шаңырағымызға барып қайттық ертесіне кезесіп, жеңгемізге айтып талапжанның келіншегі сағираны шақыртып алып қолымыздағы барды бердік жаратылысы момындау жан еді орамалын тістелеп жылай береді өзі аузы мұрыннан шығып тағы босанайын деп жүр екен өгіздей денсаулығы бар мен бес жыл болды қатыныма әлі бір бала таптыра алмай жүрмін Керелен деп жүріп қайтып арт артынан бала жасап жүрмін ау деп ішімнен қызғаныштың қызыл иті үріп қоя берді пендешілік дегенді қойсаңшы жаныммен алысып жатқан досыма құдайдың берген қос перзентін қызғанып қалаға қайттым көп ұзамай талапжан өмірден өтіпті деген суыт хабар жетті екі баласы ескірмей жетім қалды жиырмадан енді асқан сағира жесір атанды жалғыз ұлдан айырылған кемпір шал естуімше дүниеден өткенше рысқали екеумізді қарғап өтіпті жеті атаға жететін қарғыс қойсын ба менің қатынымның пұшпағы қанамады арасында өзімді тексертіп көрейін деп қызға да есік көрген қатынға да бардым қанша үміттенсем де олардың ешқайсысы мынау сенің балаң еді деп қуантпады рысқалидің қыздары сау болып туылды да жалғыз ұлы даун деген сұмдық аурумен дүниеге келді қатынымды бала таппадың деп қуып жіберейін десем басқа қатындарға бала тапқызып жартып жатқан жоқпын сонымен пұшайым мен болып жүредім ғой о дүниеге аттанғанша бағанағы жерде талапжан мені көрсе түтіп жер ау мені жастай жер жастандырып өзің жер басып рахаттанып жүрсің деп кінәлар ма еді қатыгез жат бауыр тірі жанға көлеңкесі түспеген жексұрын болған менің бақиға да керегім болмады ау фәни дүниедегі пенделердің ортасына қайта оралдым есіме үлкендердің жақсыға жүрмек жоқ құдайға да жақсы адамдар керек алдымен деп ет жақындар мен жақсы жандардан айырылып қалғанға қимастықтан бір бірін сабырға шақыратындар түсті осымен комаға түсіп есі жатқанда ешкім жақсымыздан айрылдық деп қан құсап егіле жыламаған шығар тек анамнан басқа кіндігім кесіліп ұрпақсыз қалатын болдым деп сарсаң түңілістен қабағы жазылмайтын қатынымның да маған бауыры езіліп қайғырмасы анық сүрінгенге сүйрейтін таяныш болар іс түскенде іздейтін кімім бар еді қарындастарым жыласа жылаған шығар әй қайдам оларға да менен көрі, қойнындағы байы жақын екенін көріп жүрмін ғой әкем де атадан жалғыз болатын мен де соңынан бауыр ермеген тұлдыр едім ол аздай тұқымды менімен тоқтатып өзім тұздай құрттым үлкендер пәни жалғанның баяны жоқ деп отыратын осылай сан сапалақ ойда жатып кеше бесінде бақидан қалай қайтқаным есіме түсті жанарымның алдына ақ шымылдық тартқандай болып тұрды да кірпіктерім әрең қимылдап көзімді қалай ашайын десем де әлім келмей іштей бір алпарысқа түстім дір дір еткен зілдей кірпіктерімнің арасынан біраз уақытта саңылау көрінді де ұлғая түсті сөйтсе адам жанарының жарық етіп ашылып жарық дүниені көруінің өзі үлкен күш болады екен әншейінде жер түбіндегі бәлені еститін құлағымыз мұндайда сұмдақ шуылдың арасынан адам дауысын ажыратудан қалады екен есін жиды оралды деген дауыстарды ем семіс -сем естіп кірпігім бір қағылғанда аппақ төбені көріп қалдым күллі денем зілтабан Қимылдақ бақ тұрмақ миыма денені қозғалту керек деген ой кіріп те шықпайды басым меңзең оң жақ білегім дыз ете түскенде білем ішімде бір сұмдық жалын бар іш құрылысым өртеніп жатқандай сол өртті басатын су керек еді тілім таңдайыма жабысып қалған әлде әрі су су деп айтуға икемім келмейді сірә өзімде әл жоқ дүние ай бір мұсылман айтқызбай оқып аузыма су тамызып жіберсе ғой есімнен танып кетсем керек осылай есім кіресілі шығасылы болып жатып қанша күн мен түн өткенін білмеймін бір заманда көз алдымдағы перде ысырылып айналайын жарық дүние көрінген алдымен көзіме түскені әппақ төбе сонда қадалып біраз жаттым содан соң жанарыма әрі бері қозғап едім үлкен терезеге назарым түсті әйнегі жаңа атқан күннің шұғыласымен шағылысып тұрды оның екі жағына ысырылынып қойған көгілдір жібек пердеге қарап есім кіресілі шығасылы тағы да біраз жаттым ақырындап бі санам бөтелкелер арқылы дәрі дәрмектермен өмір сыйлап жатқанын көрдім ауруханада екенімді түсіндім дыбысымды шығарып тірі екенімді білдірейін десем аузымдағы желім түтікше ерніме жабысып аштырмады мойнымды оңға бұрғанда қара жәшік көзіме түсті оның бетіне түсіп жатқан иір сызықтар құдды менің ендігі тағдырымды жаңадан жазып жатқандай құпия өрнекпен ирелеңдеп барып екінші бір шетіне жеткенде лезде жұтылып кетіп жатты маңайда тыныштық таң алды сірі, күллі аурухана ұйықта болса керек атқан таңмен бірге мен де жалған дүниеге қайта оралдым пендесі азап пен тауыметтен көз ашпайтын бұл жалғанның есігін осылайша тағы бір рет аштым алайда тірі екеніңді сезіну бақыт екен жүрегім атқақтап соғып қуанып жатқандай қайырлы күн деген әйел даусын анық естідім араға тағы бір жеті салып мені жай палатаға ауыстырды комадан шығып аяғынан тұрып кететіндер сирек болады бақыттың зор жігіт екенсің аман бол деп емдеуші дәрігерім қалтаңдап кетіп бара жатқан менің соңымнан қарап тұрып қалды сүйегі шығып иығы құшиған әйелім демеу болып екеумізді сүйретіле есік алдында күтіп тұрған таксиге міндік аурухананың дарбазасынан шыға көлігіміз алды артына қарамай құйғытып ала жөнелді мұнда екінші түспесем екен алдыма әкем тапсырған қанша шаруа тұр деп алып ұшқан менің көңілімді айтқызбай ұққандай тізесіне құс жастық қойып алған әйелім мені баладай алдына әлдилеп келеді даладағы жайнаған дүниені көргім келіп жатса әлі бойымда әлсіздігім бар болған соң дымымды шығармай үш бүктеліп жатқан қалпымда үйге келдім о қу жалғыз амансың ба салдырап сүйегін қалыпты ғой сорлы балам деп зарлай қарсы алған ет шеңді анамның мол пішілген қамзолының ішіне кіріп кеттім десем артық айтқаным болмас әлемдегі жаныма ең жақын жалғыз иіс ес. анашымның иісі жан дүниемді баурап басым мең болып қалып құшақтап төрдегі үлкен диванға құладық үй мынау мені алып шықты деп анам байқыз. бала кезімдегі бір ойымды есіме түсіре менімен қисая кетті де қайта басын көтеріп арт шағымдағы қалған екі үлкен құш жастықты менің басыма қарай тартты асханадан жылқының жас еті мен қазының бұрқырайды бөлменің ортасындағы ақ дастарханды үлкен үстелдің үсті толған тағам мен жеміс жидек үй іші маужыраған тыныштықта анда санда анашым ғана маған сөйлеген болды менің әлсіз даусымды ауырлап қалған құлағы бірде естіп бірде естімейді жұқа көйлегінен иығы отырайған әйелім бұратыла басып шәркейі баяу тартылып кіріп шығып шай әзірлеуде балалы үй базар баласыз үй мазар деген шындық екен қымбат жиһаздар мен алтындатқан дүние мүліктің түк құны болып тұрған жоқ осы үйде балалар шулап апам ортасында арқа жарқа болып отырса ғой менің ауырып шыққаным да білінбес еді деп ойладым шаңырағым қандай көңілсіз еді сүйретіліп дастархан басына келдім үшеуміз ошақтың үш бұтындай болып шошайып отырмыз менің тамаққа тәбетім жоқ тек сорпасынан ғана ауыз тиіп түген деп іше бастадым ортаға қойылған бір табақ еттен шешем мен әйелім ғана түртпектеп жеген болды ет етке сорпа бетке деп апам қос кесе сорпа ішті әңгімеміз жараспады апам ішін жалын өртеп жатқандай үхіле берді мен ауырғалы өзі шөгіп қалған ба әкемнің анаңды меккеге апар деген аманат есіме түсті үшеуміз осылай көңілсіз тамақтанып отырғанда есік қоңырау шырылдап елең ете түстім апам кенжетай шығар деп мойнынан есік жаққа бұрып әйелім есік ашуға жүгірді әже әже деп кенже қарындасының егіз ұлдары аттанып кірдіп келе жатты іштен енді асқан қос тентектің келгені үйімізге шексіз шаттық әкелді күйеу балам мен қарындасым бірге келді үйдегі әр затқа жан біткендей бағанадан көмескілеу болып тұрған шамдар самалдай жарқырап қоя берді мен де балақандардың періште күлкісінен бойыма қуат құйылғандай басымды көтеріп олардың әр қызығына мейірлене қарап отырдым анамның да маңдайынан әжімі жазылып жанарынан нұр төгіліп кетті әйелім екі қошақанға ананы жейсің бе мынаны жейсің бе деп әбіргерге түсті осыдан аяққа мініп кетейін шариғатпен некелессем де бір жас келіншекпен бас қосып алладан бала тілеймін деп қойдым әкемнің тағы бір аманатын іштей еске алып қыстай үй мен аурухананың арасында ем алып шипажайдан тағы қуат жинап көктемде іннен шыққан аюдай болып маймаңдап басып наубайханама келдім адамдардың көбі жел оңынан есткен өмірдің жақсы сәтінде қасындағыларға қызық қуанышты тең бөліспедіңдер деп кінәлауға шебер келеді ал сәл дауыл тұрса болды өз жанын сауғалауға көшеді дегенді естуші едім сол айтқандай наубайханада істейтін біраз адам мені бетімнің бері қарайтынына сенбесе керек басқа жерден нәпақа табуға кетіп табанын жалтыратыпты та. есепші мен қоймашы ғана алдымнан шыққан ішеулеп жүріп наубайхананы қайта қолға алдық самарқанның көк тасы еріп аспаннан рилсат нұр жауған күні біздің наубайханадан жарықтықнаның нанның хош иісі бұрқырап қызара бөрткен тәтті бөлкілер дүкен сөрелерінен мең мыналды жап жақсы наубайханаң бар ауылдың халқы түгелдей нанын жеп отыр табысың да тәп тәуір пайдасын қалтаңа баса бермей жетісіне бір рет жұма күні тұрақты сатып алушыларға тегін нан тарат қалған алты күнде олар ақшасын саған береді басқа жаққа бармай деген әкке аманаты есіме жаңғырып тұрып алған соң тура жұма күні наубайханамды қайта ашып үш күн қатарынан тегін нан тараттым содан бастап наубайханамнан адам үзілмей қол қарыған ыстықнан ауылдастардың қоржындарын томпайтып өздері алғыстары мен баталарын жаудырып тіршілігімнің қайта басталуы кішігірім тойға аласты төртінші күн дегенде нанды сатуға шығардым әкем айтқандай үш күн нан алғандар енді ақшаларын маған беріп наубайханадан адам үзілмеді адамның жақсы әрекеттер жасауға да жаман әрекеттер жасауға да туа бітті мүмкіндігі мен қабілеті қарымы жетеді екен деген бұрын ішім қолы қойлап тұрса енді адам баласына жақсылық жасағым келіп онымды орындап ел алдында абырой бастадым наубайхананың дүкенінен адам үзілмей он шақты отбасымыз жұмыс тауып өзімнің де берекемі басыма көрінді батаменен ер көгерер дегендей денсаулығым жақсарып бойыма қайта қуат құйылды жарты жылдан астам есік алдында қаңғырып тұрған темір тұлпарыма қайта міндім жағдайым жақсарып еді маңайыма адамдар үйіріле бастады аған келсе артақтап атын байлағандай қонағын келсе құрметтеп көңілін жайлағандай тындырымды ісің болғанда неше жетсін деп күн өткен сайын алға ұмтыла бердім әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі описание бөліміндегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсте деген бөлім бар осы плейсте бөлімінде өздеріңізге қызықты ә, жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп ә, осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік